12 жасқа толған балаларға арналған. Президенттің туған туыстары енді басшылық қызметте бола алмайды. Сенаттағы президент квотасы да азаяды, яғни 15-тен 10 депутатқа дейін қысқарады. Ал мәжілістегі Қазақстан халық ассамблеясының квотасы алынып тасталады. Бұл заңды және саяси тұрғыдан да дұрыс деп есептеймін. Бұл квота сенатқа ауыстырылады және 9-дан 5 депутатқа дейін қысқартылады. Тиісінше мәжілістегі депутаттық орындардың жалпы саны азаяды деді президент. Үкіметтік емес ұйымдар, ассамблеяға да барлығына тікелей жаңағыдай жұмыс жасауына серпіліс берді деп ойлаймын. Одан басқа да мәжілісте екі палатаның жаңа жұмыс жасау жүйесін жақсылау, халықтың демократиялық түрде дауыс беру және жаңағы сайлаудың демократиялық түрінде өтуінде барлық сондай модернизация болады. Осыған біздің қазақ халқы өзінің миын, өзінің жаңағы барлық несін ойын трансформациялауымыз керек деп ойлаймын. Есеп комитетінің орнына жоғары аудиторлық палата құрылады. Олар жылына 2 рет депутаттар алдында есеп беруге міндетті. Сайлау жүйесі жетілдіріледі, ұлттық құрылтай құрылады. Жаңа құрылым ұлттық кеңестің қызметін жалғастырады. Профессионалдық сайлау жүйесі мен мажоритарлық сайлау жүйесін де жүзеге асыру қажеттілігін айтты. Өйткені біздің елдің тұрғындары үшін мажоритарлық сайлау жүйесі мен дауыс беру өте маңызды. Сондай-ақ мәслихаттардың күшін арттыру керек деді. Өйткені халықтың қалаулысы болғандықтан бәрібір мемлекет тарапынан болсын халықтың сенімін ақтау бағытында үлкен-үлкен жұмыстар жасалуы тиіс. Президентіміз өзінің қызметін тек осы халықтың ауызбіршілігі мен біртұтастығымен байланыстырды. Сондай-ақ ең соңында маған ұнағаны өзгеріс жасауды тек саяси реформалар емес, өзгеріс жасауды әрбір азамат өзінен бастау керек. Жолдауда елді елең еткізген жаңалық республикамызда жаңа 3 облыс пайда болады. Абай, Ұлытау және Жетісу, Алматы облысының орталығы Қапшағайға көшіріледі. Қалаға жұрт Дінмұхаммед Қонаевтың есімін беру керек десе, бұл ұсынысты президент қолдаймын деді. Республика көлемінде аттары өте ерекше Абай, Жетісу, Ұлытау облыстарын ашу бұл бірден бір үлкен саяси әрбір қазақстандықтың көңілінен шығатын сенім тудыратын үлкен шешім болды деп есептеймін. Тіпті аттарының өздері айтып тұрғандай өңірлердің қуаттылығы бұл мемлекетті күшейтудің бірден бір жолы. Яғни егер біздің өңірлеріміз, аймақтарымыз дамымайтын болса, онда еліміздің де дамуы бәсең болады. Сондықтан өңірлердің қуаттылығын арттыра отырып, еліміздің бір тұтастығын, еліміздің дамуына үлкен сондай серпін беру керек деген шешімдерді айтты. Аталған реформаларды іске асыру жолында Конституцияның 30-дан астам бабы өзгеріс жасауды қажет етеді. Сондай-ақ бірнеше заң қабылдануы керек деді президент. Бұл істерді атқаруға уақыт керек. Облыс әкімі аудандық мәдениет үйінде аудан тұрғындарымен кездесу өткізді. Әкіммен кездесуге келген Бұқара жаппай жайлаған жұмыссыздық коммуналдық төлемдердің шектен тыс қымбаттағанына ашына айтты. Сонымен қатар аудан орталығына жаңа вокзал салу, Боранқұл ауылынан газ өңдеу зауытын ашу, медицина қызметіне қатысты бірқатар мәселелерді де көтерді. Бюджет қаржысының 57.2% трансферттер, 13.6% әлеуметтік қорғауға, 4.3% мәдениет пен спортқа, 6.9% тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына, 9.8% мемлекеттік қызметке, 8.2% басқа да шығындарға жоспарланды. Мемлекет басшысы Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың берген тапсырмасын орындау аясында елді мекендердің тұрғындарымен, азаматтарымен кездесіп келе жатырмыз. Біраз жерлерді араладық, ахуал тұрақты. Ауданда жыл басынан бері жұмыспен қамту орталығында 3659 адам жүгінген. Халықтың аз қамтылған топтарын қолдау мақсатына жыл басынан бері 555 отбасы, яғни 3328 адам
231'de 2 миллион теңге мөлшерінде атаулы әлеуметтік көмек алған. Жиын барысында өңір басшысы тұрғындардың көкейтесті сұрақтарына жауап беріп, оларды өзекті мәселелерді шешу үшін бірлесіп жұмыс істеуге шақырды. Ең басты кездесулер Ертулеп, Сарға, Ақжігіт, Тәжен сияқты ауылдарда болды. Аймақ басшысы ауылдарды аралап, қазіргі таңдағы инфрақұрылымдық жүйесімен және де өңірлердегі экономикалық әлеуметтік даму барысында тоқталып өтті. Іс-шаралар ауылдардағы мәдениет үйлерінде өтті. Төлеп ауылында 947 адам бар. Сол іссапармен бүгін облыс әкімі Нұрлан Асқарұлы келді, халықпен жүздесіп, халықтың өзекті жарды мәселелері жөнінде сұрақтар болды. Соның барлығына толықтай жауап берді. Соның нәтижесінде осы ауылға мына мектепте Махутов атындағы мектепке қосымша құрылыс саламыз деп жатыр. Салынатын болып жоспарланып жатыр. Сосын жаңа балалар ойын алаңы. Жиналыс өте активті. Тұрғындардың сұрақ жауаптары көп қойылды. Облыс әкімі біздің халықтың қойған сұрақтарының барлығына тиянақты жауап берді. Соның ішінде жұмыссыздық, қымбатшылық және сонымен қатар көп жылдан бері мына ауылымыздың халықтың қойып жүрген талабы ауылға типтік жобада салынатын орта мектептің құрылысы. Айта кетсек, қазір таңдағы ауылдардың жағдайы бір қалыпты. Кездесуге жиналған халық ауылдардағы қандай нысандар салынып жатқан және де қандай өзгерістер керек екенін айтып өтті. Ең басты өнеркәсіпті дамытып, жастар үшін жаңа жұмыс орындарын ашылып, жұмыспен қамтамасыз етілуі туралы айтты. Бүгінде Маңғыстау ауданында 36 мыңнан астам тұрғын бар. Жыл сайын халықтың әлеуметтік жағдайын жақсартуға бюджеттен қаражат бөлініп, ауқымды шаралар жүзеге асырылып келеді. Мәселен, 2021 жылы ауданға берілген қаржының 92% игерілді. Нәтижесінде егін шаруашылығымен айналысатын 37 шаруа қожалығы 262 гектар жерге көкөніс бақша дақылдарын егіп, 6500 тонна өнім өндірілді. Ал шаруашылығына да қатысты жоспарлы жұмыстар орындалды. Осы негізгі бағыттары мал шаруашылығы, оның ішінде ет, сүт, жұмыртқа өндіру. Тірілей салмақта 4142 тонна ет, 123 мың дана жұмыртқа өндірілді. Былтыр ауданнан шөп шабу бойынша 17 бригада қатысып, 3350 тонна шөп дайындалды. Өзге облыстардан 31700 теңге тонна шөп тасымалданды. Мал азығын 20 км тұрақты түрде 9 жеке кәсіпкер ауданда айналысып отыр. Жекелеген шаруа қожалықтарда өздері вагондап жем алдыртуда. Қазір уақытта 2021 жылға 3388 вагон, яғни 23200 тонна жем әкелінді. Бағалары 1700-2100 теңге аралығында сатылды. Ал елді мекендерді газ және сумен қамту бойынша бірнеше жоба мемлекеттік сараптамадан өткен, жобалық сметалық құжаттамалары дайын. Солардың ішінде Шетпе ауылы, Қосбұлақ 1 шағын ауданнан жаңадан берілген жер телімдеріне электр желісін тарту. Қарашоқы 2, Ашбұлақ сияқты шағын аудандарындағы тұрғын үйлерді тоқпен қамту қарастырылған деді аудан әкімі. Қарашоқы, Ескі Шетпе, Қарашоқы 2, Жаңаорпа 2, Ашбұлақ және Ашбұлақ 2 шағын аудандарына кейбір үйлерге тоқпен газ желілер тартылмаған. Екінші Түшбек ауылында да Шипажай, Қызылтаң шағын ауданында тоқ желісі тартылмаған үйлерге тоқпен қамту. Үшінші Қызан ауылында да тоқ және газ желілерінің құрылысы бар. Одан жаңағы үйлерге қамтылмаған. Төртінші Жыңғылда ауылында Қожагелді Батыр шағын ауданында да жаңадан бөлінген жер телімдегі тоқ, газ, су құбырларын тарту. Осы төрттің жоба бойынша 1 миллиард 200 миллион теңге бөлінді. Қазір уақытта конкурстар жүріп жатыр. Сонымен қатар Ақшымырау ауылішілік автокөлік жолының құрылысы, Таспас карьеріне кіреберіс жолының орташа жөндеу. Сәуте Сисем ата мен Базарлы ауылішілік автокөлік жолы құрылысының жобасы да дайын. Саябақты жаңарту мақсатында қала әкімдігі сенімгерлік басқаруға беру туралы шешім қабылдап, өткен жылдың соңында Рент-сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестік жеңімпаз болып анықталған болатын. Сенімгерлік компанияға техникалық талаптарға сәйкес бірнеше міндеттер жүктелген. 2016-17 жылдары Ақтау қалалық әкімдігі мен саябақты жандандыру мақсатында кәсіпкерлер арасында қол қойылған меморандум негізінде кәсіпкерлер тиісті міндеттемелерді жеткілікті деңгейде орындамады. Салдарынан қазіргі таңда келісімшартты бұзу үшін сот процесі жүріп жатыр. Сонымен қатар кәсіпкерлердің белгіленген орындарын босатпауына байланысты жаңадан басталатын жұмыстарда сәйкесінше кешіктірілуде.
Bırak biz senimgelik baskaruşu kampanyamen kesi sözleri jürgüzüp, sayabaktın kalaşın mağızlığının eskeri oturup, jımsızlarda bastayı verildi ötündük. Басқарушы компанияның өкілі Наз Баудиннің айтуынша, саябақты жаңарту жобасы 4 аймаққа бөліп қарастырылған. Алғашқы жұмыстар 15 мамырға дейін басталады. Какая задача вообще стояла передо мной? Это изначально. Жаңа жобаға сәйкес біз саябақты жасыл баққа айналдыруды көздеп отырмыз. Ол үшін ең бірінші саябақтың периметрі бойынша 500-ге жоқ көшет отырғызылады. Суару үшін автоматты жүйе іске қосылады. Ал 1 мамырға дейін күзет бекеті қойылып, бейне камералар орнатылып бастайды. Сонымен қатар қоғамдық әжетханалар ашылады. Одан өзге саябақ аумағында ашық жасанды мұз айдыны, балалар ойын алаңы мен аттракциондар және кәсіпкерлік нысандар ашылмақ. Ең бастысы саябаққа кіру тегін болады. Басқарушы компания аталған жұмыстарды өз қаражаты есебінен кезең-кезеңмен жүзеге асырмақ. Маңғыстау өңірінде амал мерекесін тойлау ғасырлар бойы қалыптасқан дәстүр. Таң бозынан ауыл жастар үлкендерге ағайын туысқа барып, жақсы тілек айтып, төс қағыстырып көрсет. Жұртшылық жыл жақсылығымен келсін деп бір-біріне игі тілек білдіреді. Алдын ала үйдің іші сыртын тазалап, сандық түбіндегі таза киімдерді шығарып, жылды жақсы көңілмен, ізгі ниетпен бастайды. Наурыз көже дайындалып, өкпе ренішті ұмытылады. Сый-сияпат ұсыну да осы мейрамның еншісінде. Әлгі қазан толы ет басып жатады, бауырсақ пісіп жатады, дастархан жасаулы тұрады. Есіктен кішкентай көршінің балалар жүгіріп келіп, көрісіп, бәріне бақытты ол алғысын айтып, ұстарын толтырып, конфетін беріп, сөйтіп, сосын сол көршілердегі жас кішілер келіп көрісіп бастайды. Сонда кетіп бара жатырып, айтады жігіттер көрісіп кетіп бара жатырып, ой, керемет ет шығып жатыр, сонра ет жеуге келеміз деп. Айтып бара жатады. Сонда кешке дейін бір таусылмайтын керемет мереке болады ғой. Сонда амал күні пісірілген астың дәмі, немесе сол сияқты наурыздық деп атады етті, ал шыбат, ақ мол болсын деген сөз бар ғой енді. Ақ сол тасып төгіліп атады сол күні әйтеуір. Әлгі уыз керемет болып пісіп тұрады. Осының барлығы Маңғыстау өңіріндегі, Маңғыстаудың малды өңірі көшпелі шаруашылықпен айналысты. Олақта өндіріс ештеңе болған жоқ, бірақ та сол салт-дәстүрді, сол күйінде саф алтында ештеңесін өзгертпей сақталып кетті. Мен кішкентай күнімде, бала күнімде қандай амал тойланды, күніге күнге дейін ауылда соны тойланып отырғанда тәубе дейтін нәрсе, шүкіршілік етуіміз керек. Қазаны оттан, азаматы аттан түспеген қазақ елінің көне дәстүрі салты мен ғұрпы Маңғыстауда ерекше сақталған. Ал отпантау өңірдегі түрлі ұлттар мен ұлыстарды бір тудың астында біріктіріп, татулық пен достықтың мекеніне айналған. Амал көктемнің ғана емес, ауыз біршіліктің мерекесі. Неге көрісу 14-ті күні? Себебі ары қазақтан келатқан заң бойынша 14-ті күні амалдың 14-ті. Барлық адамның туған күні болып есептеледі. 13 күн дүниеге келген бала 14 күні бірге шығады. Келесі жылы 14-інде екіге шығады, ары қарай жалғасады. Сондықтан бұл жалпы халықтық туған күн. Туған күнін құттықтау керек, көрісу керек, тілегін тілеу керек, сосын ары қарай жалғастыру керек. Енді қазақ даласын білесіздер, 3 күндік жерде болуы мүмкін адамдар. Амалды 3 күнге созады. 14-ті, 15-і, 16-сы күні. Осы 3 күнде атпен, қосатпен де мысалы үшін Шығыс Қазақстаннан оңтүстік Қазақстанға келуге болады, Батыс Қазақстанға келуге болады. Немесе керісінше барып кездесе алады. Сондықтан бұл 3 күнге созылады. Қазақ халқы 14-ші наурызды амал дейді. Ол наурыз айының да, көктемнің де, жылдың да басы. Сондықтан ел мен ел осы күні көріскен. Бір-біріне үй көмесе, еш нәрсе дүние жаңғырмайды. Бір-біріне үй көмесе, шақпақ, мысалы бұрын шақпақ тасты үй көп жандыратын сияқты. Я, мына қол жаңа жыл келген кезде, ұлыстың ұлы көңілін келген кезде, бір-бірменен табысып, бір-бірменен энергия алмасып, бүгінгі айтқанда, бүгін бұрынғы ескі өкпе қалдықтарының бәрін ұмытып, жаңа өмір бастайды. Бұл қайтадан жарасу, қайтадан табысу, аман жылға аман жеткеніне шүкіршілік қылу.
Көңіл көңілден су ішет. Содан да болар қазақ қашанда жан райына қараған. Амал мерекесінде бар жақсысын кейіп көтеріңкі көңілмен 40 үйдің есігін ашып, таң сәріден көрісуге барған. Дәстүрді сақтап білу керек. Ұлттық дәстүр сақталмай, ұлттық салт дәстүрімізді ұстанбай, біз өзіміздің болмысымызды ұмытып кетеміз. Біздің қазіргі балалардың мінезі, характері өзгеріп бара жатыр. Сол мына ұлттық дәстүр оларды көрісу дейтін қандай әдемі. Сәлем беріп көрісіп, жүзін төмен салып, қолын беріп көрісу. Келіннің қайнағаға көріспейтіні. Көріспей кеткен адамдардың өзі осы үш күнде келсе, олардың арасында достық орындайды. Себебі бұл достық жаратқан иенің кездестіргенін туылған деп есептейді. Осылайша амал мерекесінде ақ дастарханға сары май мен бауырсақ қойылып, наурыз көже пісіреді. Айта кетейік, Маңғыстау жұртында 14 жылдан бері амал мерекесін Отпан тауда тойлау үрдіске айналған. Ал биыл бұрынғыдан да өзгерек болайын деп тұр. Ақшаңқан күйіз үйлер тігілмей, тек жиналғандар қара шаңырақта бас қосады. Тоғаңыз басталған кезде деміңізді мұрныңызбен алып, аузыңызбен шығарамыз. Қашан тоғақ басталады, тоққа секіреміз. Бұл балаға кес ауырып, жақсы барады. Өзіңіздің қолшы бендеріңіздің қосылығына үміттеседі. Ұлттық нақышта безендірілген палатаға алғаш болып 33 жастағы Ботагөз Сәрсенбаева келген. Қазір ол мұнда тұңғыш сәбиін еш қиындықсыз қолына алу үшін дайындалып жатыр. Мамандардың кеңесіне жүгіне отырып, түрлі қазақы бұйымдардың көмегімен жаттығулар жасап жүр. Өте қуаныштымын осындай босану бөлмесі ашылып жатқанына. Өзімде жаңа толғақ басталды. Өзім тұңғыш балам, Құда қаласа осы палатада дәрігерлер қарап жатыр біздерге. Жаттығулар істеп жатырық, допта секіріп жатырық, давлениемізді қарап жатыр. Бәріне алғыс рахмет айтам. Маған қатты ұнағаны мына шаңырақ. Шаңырақтан арқан түсіп тұр. Бізде қатты толғақ басталғанда, соған барып асыламыз. Асылғанда жай дәрігер келіп, массаж дегенде толғақтарымыз жеңілденеді. Біздің аналарымыз толғатып жатқан кезде күшті осы бақанға сүйеніп, бақанға тірену арқылы және мынау аспабауға асылу арқылы өздеріне күш алып, балаларды дүниеге келтірген. Ондай балалар табиғи күшті, мықты ұрпақтар болады және шаңыраққа деген құрметі өте керемет болады деп ұғындырған. Босану бөлмесіне енген әрбір жан құдды бір киіз үйге кіргендей әсер алады. Мұнда шаңырақ, арқан, бақан, жарыс қазан қабырғада ілулі тұрған оюлы кілем мен домбыраның қойылуы да бекер емес. Бұл әр пациенттің толғағын жеңілдетіп, нәрестесін аман есен бауырына басуына сеп болмақ. Бұл палатының ашқан мақсатымыз, басты мақсатымыз тәрбиелік мәні бар деп ойлаймыз. Себебі бұл жерде әрбір босанған анаға біздің кушеркалар мен дәрігерлер осының ішіндегі құралдардың бәрінің мағынасын айтады. Дені сау ұрпақ келіп, дені сау ұрпақ тәрбиелеу мақсатында және әрбір ана ол келін, әр үйдің келіні. Келіннің тәрбиесі мен нәрестенің тәрбиесіне өте мәнді деген оймен ашылып отырған біздің палатамыз. Енді аман есен сәбилер өмірге келе берсін, аналарымыз аман болсын. Су жаңа палата соңғы үлгідегі техникалық құралдармен толықтай жабдықталған. Сондай қызметкерлер оларды жиі залалсыздандырып тұрады. Айта кетейік, соңғы 14 күнде аты аталған облыстық перинаталдық орталықта 350 сәби жарық дүние есігін ашқан. Шахардағы мейрам басы Талыгүден басталды. Әділет және өнеркәсіптік қауіпсіздік департаменті мамандары мекеме маңына шыбық қадап, көктемнің алғашқы ағашын отырғызды. Сауапты іске сот орындаушылар палатасының қызметкерлері де атсалысты. Басты мақсат жастарға өнеге қалдырып, дәстүр сабақтастығын орнату. Ықылым заманнан бері ата-бабамыздың тойлап келе жатқан мерекесі осы жаңа жылды қарсы алу, енді ескіше осы наурыз ғой, біздің қазақтың жаңа жылы. Сол дәстүрден жаңылмай бүгін ұжым көлемінде осы амалды қарсы алу, жаңа жылды қарсы алу рәсімін мерекесін мерекелеп жатырмыз мейрамда. Ұлттық діңгектен айырылмау осыны жастарға көрсету болып табылады. Әрине Маңғыстауда бұл салттар дәстүрдің ешқайсысы да ешкімге таң емес, дегенмен жастар білсін, ұмытпасын, көрмеген көрсін деген мақсатпен жасалып жатыр. Киіз үйге жиналған жұрт амалдағы ақ тілегін айтып, ат жүгіртті. Ақтан ауыз деп, сырға салу дәстүрін өткізді. Жыршы жаңа түскен келіннің бетін ашып, отбасындағы әдеп жайын жеткізді.
Arkanda jaya bil, bar demdinde koya bil. Kimşilikte üründe, kimşilikte joya bil. Наурыз мерекесі бесікке салу рәсіміне жалғасты. Аналар әлдейін шырқап, бесік түбегінен тәттілер үлестірілді. Бірінші қадам жасаған бүлдіршіннің тұсауы кесілді. Ата баба салтына куә болғандар ізгі тілек тілеп, жиында жақсылыққа болады. Құрметті маңғыстаулықтар, сіздерді Наурыз мерекесі, аман мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Баршаңызға жақсылық, отбасыларыңызға амандық, бақытты ғұмыр, берекелі жақсылық болсын деп тілеймін. Жылдан жылға аман-есен жете берейік. Ал азаматтар ұлттық ойындардан жарысты, топ-топ болып арқан тартысып, гір көтеруден сынға түсті. Ләңгі тебуден де өз шеберліктерін көрсетті. Жергілікті өнерпаздар әннен шашу шашып, саң саласы мамандарына мерекелік көңіл күй сыйлады. Елімізде тұтынушы құқығы заңмен қорғалған. Алайда бұған бас қатырғысы келмейтін кәсіпкерлер де, өз құқын білмейтін тұтынушылар да бар. Мәселен, алған тауарыңыз сапасыз болса, 14 күн ішінде кері қайтаруға құқылысыз. Ал дүкен сөрелеріндегі көрсетілген баға мен касса алдына келгендегі баға әртүрлі болған жағдайда сатып алушы көрсетілген бағаны төлей алады. Сізбен біз ескере бермейтін тағы бір жайт, қоғамдық тамақтану орындарындағы мәзірде қызмет көрсеткені үшін 10% төлеу керектігі жазылмаса, төлем жасамауға да құқылысыз. Сіз абайсыздан бір шыны ыдысты супермаркеттің ішінде сындырып алған, шағып алған жағдайды оған төлеуге міндетті емесіздер. Өйткені тұтынушы мен бұл саудагердің арасында бұл жерде ешқандай келісім шарт орын алған жоқ. Ауызша болсын, жазбаша болсын, сол себепті ол сынған ыдысты төлеуге тұтынушылар міндетті емес. Тұтынушы мен кәсіпкер арасында түйткіл пайда болса, үш сатылы жүйемен шешіледі. Алдымен тұтынушы кәсіп иесіне хат жазуы керек. Ол 10 күн ішінде шешімін таппаса, департаментке жүгінеді. Тұтынушы бұл жерден де қанағаттанбаса, істі сот қарайды. Бірақ бізде тәжірибеде көбінесе осы бірінші алғашқы кезеңнен көп мәселелер шешіліп жатады. Бұл екі арада мемлекеттік органдар кіріспейді. Саудагерге тұтынушы өзі шағым жазғаннан кейін саудагер аталған мәселені шешуге өзінің толық жаңағы еркі бар да, 10 күн ішінде 10 күн мерзім беріледі. Егер де сұрақтар шешілмесе, келесі саты ол уже біздің департамент араласады. Тұтынушылар тек сапасыз тауар үшін ғана емес, сонымен қатар сапасыз көрсетілген қызмет үшін де шағым түсіре алады. Тұтынушы тек 6 тауар бойынша шағым жасап, кейін тапсыра алмайды. Олар дәрілік заттар, іш киімдер, шұлықтар, жануарлар мен өсімдіктер, метрлеп сататын бұйымдар мен ұялы байланыс құрылғылар. Баспадан жаңа шыққан кітапта мұнай саласында 47 жыл еңбек еткен ардагердің қызметтегі естеліктері жазылған. Ғұмырнамалық кітап Қазақ мұнайының ардақтылары сериясымен қара алтынды игеруге сүбелі үлес қосқан азаматтардың атын ел есінде қалдыру мақсатында жарыққа шыққан. Менің жолдасыма арналған мәңгілік ескерткіш сияқты. Мен ойлаймын, ол кітап мына біздің жастарға да үлгі болатын сияқты. Бүткіл өне бойында кітаптың атауызының өндірістік жұмысы мен сосын отбасылық өмірі барлығы аралас әр уақытта да. Тауызы өзінің мамандығын өте керемет жақсы көретін. Әр уақытта ол дейтін басқа мамандықтан көрі айрықша деп есептейтін. Энергетиктер, олар точная наука деп жаңағы сондай әңгімелер айтатын. 47 жылдың 17 жылын осы мекеменің ішінде, осы ғимараттың ішінде бас энергетик болып жұмыс жасады. Атағозы Бұтағараев Қызылордадағы құмкөл кен орнын алғаш игерушілердің бірі екендігін атап өткен жөн. Сондықтан кітапта мұнай саласы ардагерінің бала кезінен басталған еңбек жолы Жетібай, Өзен, Қаламқас, Қаражанбас кен орындарында қызмет еткен шақтары кеңінен жазылған. Оған қоса білікті маманның замандастары мен әріптестерінің жылы лебіздері еніпті. Енді осы біздің Маңғыстау мұнай газда
Бас энергетик болуп кызмат иштеди. Мен Каражан бас, Калым бас, кен орундарын ишке кошуу маселесинде сонун энергетикалык жумуштардын барлыгын басарын кошчу. Сосын да Калым бас кен орунда газотурбина станция деген салды, соган башчылык этти. Бул энди өтө талапты, сонда дарынды, жоопкерчилиги мол азамат. Мен мына бүгүнкү арналып чыгарылган китеби өтө жакшы чыккан экен. Сонун ичинде өзүмүн кызматтеш болгон адамдардын пикирлери бар. Баарлыгы да атап өткөн сонда адал азамат экенин, элдин азаматы экенин, сонун баарлыгын жакшы жеткизген. Жаңа кітап Нәсіпқали Марабаев атындағы Мұнайшы қоғамдық қорының қолдауымен шыққан. Қор осыған дейін 110 өмірбаян сериясының жарық көруіне де талай атсалысыпты. Бұған дейін өмірбаяндық сериялар тек мұнайшыларға арналса, бұл жолы тұңғыш рет инженер-энергетиктің құрметіне шығарылып отыр. Облыстық қазақ зағиптар қоғамында 700-дей қоғам мүшесі бар. Олардың 200-ден астамы қалада тұрады. Солардың бірі Айжан Тыныштықбаева. Осыдан 17 жыл бұрын мейірбике қызметінде жүрген ол 45 жасында мүлдем жанарынан айырылыпты. Кітап оқығанды жаны сүйетін зағип жан бос уақытын әлі күнге дейін кітапханада өткізеді екен. Кезінде қиын болды, әрине, көз көрмей қалу бірден қиын. Үйренісу де қиын болды. Бірақ бірте-бірте жан-жағындағы адамдарды көріп Алланын салғанына көндік, осылай болды. Ол кезде көп іштеңеге іштім жоқ, үйде отырып қалған едім. Қазір қоғамның жұмысына араласамыз, шақырып атады, библиотекаға барып кітап оқимыз, кітап қанады. Күн мен түннің теңеліп, өкпереніштің артта қалып, жаңа жылға тек жақсы тілек білдіретін ұлық күнді қоғамның әлжуаз топ өкілдері де керемет көңіл күйде атап өтті. Бұл күні концерттік бағдарлама ұйымдастырылып, ақ дастархан жайылды. Жергілікті өнерпаздар әсем ән мен тәтті күйден тарту жасап, көпшілікке керемет көңіл күй сыйлады. Біздің міндетіміз үйде отырып қалмай, қоғамға тікелей араласып, бір-бірімен қауышып, қоғамға өзінің қажеттілігін сезіну үшін құрылған қоғамдық бірлестік. Сондықтан да бұл енді жылда өткізіп жатқан мерекелерде өткізіп жатамыз. Қазір бұрын бірінші, екінші топтағылар қоғам мүшесі болатын еді. Қазір енді үшінші топтағы кіргізіп жатырмыз. Осыған орай барлығы келіп тіркелуге болады, бізге келіп қоғам мүшесі болып. Біздің тұратын жеріміз 3-ші шағын аудан 67-ші ғимаратта. Табиғаттың жаңарып, айналаның гүлденетін адамның көңіліне шуақ сыйлайтын Наурыз мейрамы аталған ұжымда жақсы деңгейде мерекеленді. Көңіл күй көтерілді, мерекелік леп сезілді, бір-біріне ақ тілектері мен ізгі ниеттерін білдірді. Раушан Ақшабаеваны гимнастикаға 5 жасында анасы әкелген. Сол уақыттан бері доп пен лента Раушанның серігі. Бұған дейін талай жарыста өнер көрсеткен ол, бұл жолы бәсекелестің жоғары болып, сәтті өнер көрсетіп, жүлде алу қиын болғанын айтады. Әр Қазақстан республика қатысты Шымкент, Тараз, Павлодар, Нұрсұлтан, Алматы, Атырау, Ақтау бәрі қатысты. Қиын өте қиын болды. Бәрі қыздар әдемі күшті биледі. Раушанның осы жетістігінің артында Анастасия Алексеевнаның тынымсыз еңбегі тұр. Өңірде талантты жастар жеткілікті болғанымен маман тапшы. Ал қыздардың шыңдалу үшін еліміздің әр өңірінен тіпті өзге елдерден де маман шақыртуға тура келіп отыр. Мәселен, осыдан 2 жыл бұрын Украинадан тәжірибелі маман Анастасия Алексеева шақыртылған. В Октау я уже 2 года. Меня пригласила. Мында таланты балалар өте көп. Балалар мен ата-аналарға ыңғайлы болу үшін біз жаттығуларды кешкі уақытқа қойдық. Қазір 4 бапкер бар. Олар әр баламен жеке-жеке жұмыстанады. Мында бапкерге де балаларға да жағдай жасалған. Ендігі міндет жоғары нәтиже көрсету. Раушан Ақтауда жақында ашылған көркем гимнастика орталығында тәлім алады. Мұнда онымен бірге 200-ге жуық спортшы жаттығады. Заман талабына сай жабдықталған кешен қыз балаларды 4 жастан бастап қабылдайды. Ең бастысы үйірме тегін.